баланың зарын тартқанмен кемелдігі кеңдікпен астасып, кенен зарға күткен екі ұлының кенжесін жалғызынан айырылған қайыненесіне береді. Бұл Бақытжан Кененұлының әке туралы естелігінің кіріспесі. Әкемнің ішінде кенен екенін мен 14 жасында ғана білдім. Содан кейін барып, соның өзінде мен 80-ден асқанша әкемді ата деп келдім. Туған шешемді әпке деп келдім. 76 жылы бұл дүниеден салған кезде мен 30-дан сәл асқан жігітпін ғой. Басқа балалар білмей маған қат дейді. Себебі бала Бақытжан жездесі деп таныстырған адамды әкесіндей сыйлады. Әкесі екенін білгенде қасиетін бойына сіңіріп, өсетінен өмірлік азық жиып үлгеруге тырысты. Бір айтатын нәрсесі, ертең үлкен жігіт боласыңдар. Үлкен елдің арасында қызмет істейсіңдер. Сонда мен пәленің баласы едім. Менің әкем осындай деп, әркімнің есігін қағып, бір өзіге жаңа күш көрсетіп, ондай ұлын аулақ жүріңдер. Алла тағаланың берген нәсібін өздерің, маңлай терлеріңменен жеңдер. Сол сендерге құт болады дейтін. Ардақты әкенің осы бір өсиеті ойдан кетпей өмірлік ұстанымға айналғандай. Әйтпесе талай дүкейден танымы терең екенін іштей сезген жоқ емес. Кейде тым адал болғанда қиын. Мен өзім енді 75 келген ақсақалмын ғой, былай айтқан. Әй, осы мен кішкене былай біреудің жігіне болып, біреудің тобына қосылғанымда бәлкім мүмкін бұдан да үлкен неге кетер ме едім, жүрегім өте жұмсақ. Мен ол кісі жылап жіберсе, мен де жылап жібер адаммын. Ондай адам басшы бола алмайды. Менде өзі бір ақ атақ бар дейді, шалдың баласы. Шалдың баласы атадан озып тудым деуге ұмтылған жоқ. Мүмкін бала күндегі әкемен арадағы мына диалогтың санаға сонша сіңгендігі болар. Абай озып туды, Мұхтар қайда, Күләші деп айтсатпыз. Мысалы, кененнің өзі Әзірбайжан асып кеткен жоқ па деп, мысалы, атақ даңқ деп. Сонда мен кейін әкемнен сұраған, сонда әкем бүйтіп айтты, қанағым, әкеден озып тумайды. Мысалы, сол Абайды алсаңыз, Құнанбайдың ел билейтін билік өнерін Абай онша біле бермейтін. Ал әкенің заманы дәуірі бөлек болады. Баланың дәуірі бөлек болады. Әкеден ол озып тумайды, баланың заманы озып туады дейді. Заманы озып туған перзенттің әкеден қалыс қалып жатқаны шамалы. Бақытжан мырзаның да отандық эстрададағы 30-ға жуық әннің авторы екенін, әкесі туралы бірнеше кітап жазғанын, журналистер одағының белді мүшесі екенін, сенатта 14 жылға жуық қызмет атқарғанын біреу білсе, енді біреу біле бермейді. Оны білдіруге Бақытжан мырзаның өзі де тырыспаған. Кенен ақынның арқаға артқан жүгі, ардың жүгі астып тасытпады да, жылатып жасытпады да. Ең дүниедегі қиын нәрсе атақты адамның баласы бар. Кішкене былай еркелеп, былай еркелік көрсетіп, жаңағы енді жас кезде болады ғой. Әнекей әкесінің әруағын көтере алмай жүр дейді. Былай қарай неғып енді бір шаруаның бай қайырып бір нелерді жасап жатсаң, әнекей әкесінің арқасында бәрін жасап жатыр дейді. Бұл енді біздің өзіміз қазақты бар мінез. Ал енді сонда біз тік қана жүреміз, болды, басқа жол жоқ. 75 жасымда әкемнің 135 жылдығын көрдім. 90-ға келіп 150 жылдығын елмен бірге тойласам деп күлет Бақытжан Кененұлы. Аман болсам, ол күнді де шалдың баласы болып қарсалам дейді ақсақал.